Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Бұл Еркін Ой бағдарламасы. Бағдарламаны жүргізетін мен, Ықылас Ожайұлы. Ең әуелі студия қонағымен таныстырып өтейін. Этнограф, белгілі қаламгер Ұларбек Нұрғалымұлы. Бұл өте мынандай қым-қуат уақытта уақыт тауып келген көңіліңе, тілегімізді шықпаған пейіліңе көп-көп рахмет. Енді сұрақтың Әлқамын, әлқисасын манадан бастағым келіп отыр. Өзің қалай болғанда мынау қазақтың төл танымы, кісілік болмысы жайлы қалам тартып жүрген жансың. Елге де танытқан осы әңгімелерің ғой. Қарсылмен кеткен жылқы, таяғы ашымса жылқыға қатысты, оның жүйріктігіне қатысты. Осы жалпы біз қазақтың болмысы бізге не үшін керек? Сен бұған қандай бір жағдаяттармен келдің? Біз неден ұтылдық? Нені аңғармай жүрміз? Жалпы осы тақырыпқа келудегі мақсатың не болды? Әңгімені осыдан бастасақ. Рахмет енді. Енді ғылымда кейбір дүниелерге саналы түрде келіп жатады. Енді әдебиетте көбісінде бейсаналы түрде адамның өзінің болмысындағы, бойындағы бір дүниелермен келіп жатады. Ал енді мен осы кісілік болмысты жазайын, осыны көрсетейін деген бір арнайы менде мақсат болған жоқ негізі. Әсіресе біз енді Алтайдың ар жағынан келдік қой. Одан кейін осында жүргеннен кейін елге деген сағыныш болады. Сол сағыныш мынау сыртынан қарап, ойлап жатқан кезде соның барлығы ойыңа түседі. Шындығында сол жайлаудағы бір 30 үй, 40 үй отыратын болсақ, мен таңғалам. Сол 30-40 үйдің, 30-40 үйдің сол әрқайсы әртүрлі. Ақсақалдары да әртүрлі. Әжелері де әртүрлі. Тіпті балалар не дейін. Әр үйдің өзі бір мемлекет секілді. Өзі бір бұйығып, құпия сыртқа көп ашыла бермейтін бір семьялар болады. Сонда қызық ойында осыларды сыртынан қарап, кең уақытта сағынып ойлаған кезде сол бір әрекеттері, сол бір істері еске түседі екен де, соның құндылығын бірден көзге көрінеді екен. Осы жақта жүргеннен кейін, әрине біз қазір қаланың тұрғынын айналдық. Қаланың тұрғынымен біздің далалық болмысымыздың көп айырмашылықтар бар, және бірін-бірі жеп жатқандай болады. Әсіресе біз енді бала болғанда әбден жігіт толысқан шағымызда келдік, 20 жасымызда келдік осында. Оған дейінгі нәрсенің қабылданатын дүниенің бәрі қабылданып, бойыңда орнап, сен күткен, сен адамдардан қарым қатынастар, сен күткен нәрсенің барлығы сол күтілетіндей нәрсе ғой. Бірақ қалалық жағдайда ол басқаша болады. Сондықтан елің бар, жері бар деген секілді соны сағыныштан туған дүние. Осы таяғашының өзімен Шерубай Құрманбай ағамыз айтып еді, мынаның тұлабой тұнып тұрған сағыныш қой бәрі деп. Шындығында сол болмыс, сол ауылға деген сағыныш, ол әшейін ауылған емес, сол адамдарын сағынасың, сол адамдарының сол қасиетін сағынасың, сол ерекшеліктерімен ол сағындырады олар. Осындай дүниеден біртіндеп өзі анан жазғым кеп, нан жазып, қысқа-қысқа дүниелер жазып, және осы нәрселер, енді қазір даяғашы бір 5 рет басылды ғой, осынша бір жақсы деңгейде қабылданып кетеді деп ойлаған жоқпын мен. Осы міне осы болады ғой кейгізді, мына бір материалды жұрт бір оқиды-ау деген нәрсе. Бастапта мен де ондай болған жоқ. Кейін келе қараманнан шыққан қайыршыны жазған кезде, ол кейінірек жазында, соны ол бір жағынан болған оқиға бір жағынан жазуда керек. Қазір мысалы ұру десе, бір рудың ішінен бір атқа мініп шыққанын ғана көріп, соның айналасына топтасып, соны мақтан қылатын жағдай болды ғой осы кезде. Ал ру деген нәрсе шынын айтқан кезде тентегіңді өзің тезге салатындай, ұятыңа өзің өртенетіндей, жаңағы сол ауылдан рудың бір ішінен шыққан, жаңағы шығанға шыққан дейді ғой, шіріген жұмыртқа деген секілді дүниелерді сыртқа білдірмей өзі тентегін тиятындай, сондай бір жүйе ғой ол. Сол жағы бір бізде ескерусіз қалып бара жатқан секілді. Шындығында. Содан кейін ол ана қараманнан шыққан қайыршы шынымен де болған оқиға ретінде де қазіргі бір осындайымыз да бар еді ғой біздің. Өзіңнің руласыңның жамандығын көріп, соны түзеуге ұмтылатындай іс-әрекетіміз бар еді ғой. Тек
bir atqa mingenning aynalasında toptanıp maqtana bermey. Degen sipatta keyin sol yazıldı. Endi biz ärine sol qazaq dep şını menen biz endi kişkentay günümüzde men qazaqpın degen sekildi bir asaqtaw, bir maqtanıştaw, bir bizde sonday bir kökürek boldı go. Keyin oylayım soning bari nege? Onun bari qazaq degen atına emes. Ol qazaq degen söz ne, özbek degen söz ne, başka degen söz ұқсас қой ол аты ғана. А бірақ біздің мақтанып жүргеніміз оның заты екен. Шындығында асыл қасиеттер екен. Ішкі мазмұны. Сол қазақ деген сөзді толтырып тұрған мазмұнда екен. Оның уәдеге беріктігі. Қазақ атау ғана ғой. Иә. Уәдеге беріктігі, иә, сол кезде анау үлкен-үлкен шаруаларды жай ғана ауызбенен берілген уәдемен шешеді екен деп бір саяхатшының жазғаны бар деп Ақсәлі Сейтімбек ағамыз жазады ғой мысалы. Сол секілді уәделігі, кісілігі, сосын ең басты дүние бұл адамдық қарым-қатынастағы сондай аяулылық, бір-біріне сондай көңілді, көңілін жақ бастық. Осындай мәселеде кейбір дүниелер кәдімгі салтқа айналған. А сол салт істелген кезде ана нәрсенің барлығы, былайша айтқан кезде, қазіргі тілмен айтқанда автоматты түрде сол адамның көңіл күйін, ана көңіл шай берсең, ол салт ретінде қалған мысалы. Шынымен ол адамның көңілін емдейтіндей. Тойдағы жаңа даяғашыны қойсаң бәйгедегі, даяғаш шынымен ауылдағы жаңа 20-30 ақсақалға бір жағынан үлес болатындай, бір жағынан кішкене қадірін арттыретіндей елдің алдында қасқай. Сонда осындай салттардың тіпті сен мәнін өңілмей қой. Егер ол орындалып жатса, ол өзінің жаңағы мақсатына жеткізіп жатады. Сондықтан осы нәрселерді далыстан көргеннен кейін сондай сағынышпенен қайтадан бір ойлануға, қайтадан бір толғануға. Жаңа сіз енді этногруп деп айтып жатсыз, мен өзім де этногруппын деп айтпаймын, бірақ менің дүниелерім көрген этнограф ретінде оны зерттеп қараған нәрсе емеспін. Көрген, содан кейін барып көңілге түйген нәрселер. Жаңағы Ғалияның қолында бұйда пышақтағы бұйда пышақ не екенін, немесе сөз тапқанға қолқа жоқтың қолқа деген не екенін өзімше пайымдадым. Сондықтан бұл дүниелер енді шынымен ол этнографияға айналды. Бірақ біз осы нәрселердің мәніне үңілуге әлі әрекет жасамай жатырмыз. Шындығында сол жерде келтірілген мысалдар бар еді ғой. Мысалы Жапонияда қандай, сонымен былтыр ғана сол Жапонияны аралап келген блогер Өркен Кенжебектен сұрадым мен осы анау шынымен бір ағаштар бар екен, бұрынғы жапондықтар тұратын, соларды қайтадан пайдаланады екен. Әдейі, ол қазір анса қажеттігі жоқ. Сөйтсе ол бір еккен ағаш 50 жылда, 60 жылда өнім беретін ағаштар бар екен. Солар дегі барынайы сол бұрынғы тұрған үйлерін бүкіл студент оқушылар құрастырып шығады екен. Біздің қазір енді дайын киіз үйіміз бар ғой, соны неге оқушылар, студенттер тігіп, мынау уықтың қары, мынау күлдіреу үшін, мынау сөйткен кезде бұда не, ол ескіні жаңғырта беру емес ол. Бұдан тіліміз тіріледі қайтадан. Ұғымымыз тіріледі тілдің ішіндегі. Тілдің ішіндегі ұғым тірілгенде ұлттың болмыс оянады. Дұрыс. Сол болмыс көрініс берген кезде сен марқаясың. Сен сол ұлттың өкілі ретінде мақтанасың, сол ұлттың өкілі ретінде соған қызмет еткің келеді. Міне осындай кішкентай нәрселер, бірақ біріне-бірін жалғап жатқан нәрселер де. Сондықтан олар сол 60 жылдық ағаштарды егізіп, қайтадан еккізіп, соны пайдаланып отырып, оған жұмысын арнайы жұмсап отырып, аналар соны құрастырып, соның бүкіл жаңағы соның өн бойындағы сөздерді сонымен іс жүзінде қайталап шығады, көреді. Және мысалы ана сөз неден шығып тұр, соны біледі. Түйенің қазір сен тығырықты білесің бе, түйенің мұрындығы мысалы, түйенің мұрындығынан өткен кезде оның бері қарай мұрын ағаштың өтіп кетпеуі үшін сол жерге бір кішкене былғарыдан дөңгелек тығырық орнатады. Бұйданы бері тартасыз, бұйда тығырыққа тіреледі, түйе жүреді мысалы. Бір ғана түйенің бойында қанша нәрсе жатыр. Бізде енді кейінгіге бұйдагер деген сөздеріміз бар әдебиетте, бірақ сол бұйданың өзін білмейді ғой балалар. Міне бұйданың өзін білмейді ғой. Ал шындығында біздің сөзіміздің дені көшпенді уақытта қалыптасты. Жаңағы
ay at basın burganşa, jıl jıl kavunap turganşa degen sekilde. Mahal metelden bastap kanşama zöngü joldas mine siz ekemiz degen sekilde osu jerden tizgin tartayık degen sekilde misal sözdüğümüzdün bizdin sözümüzdün orayının bär sonday dünyaga kelip tur. Al endi taŋqalam osu närseni bilmey turup bizde studentler edebiyatta okuydu. Şu edebiyatta osu sekilde sözdür bar bırak men keyde son üniversitede sabak berem go osu sözdördün özün surasam bilmeyt. Sonda bular ana tüsünbögön sözünden attap kete berem a. Al endi ol solay tüsünülmegen kalpında kete berse ol bir okuluk hiç kanday bir önüm bermeytin närsege aynalat. Sonuktan osu ulttuk bolmuş turalı aytılıp jatat nemese surap jatat osugan birden birinci närse til men kelu kerek. Tildik jaktan kelu kerek. Ol ütkönü biz bizde til bärin alıp keldi. Kerek desen bizdin bolmuşumuzdu jadımızdı alıp keldi. Iskırıp atkan kiyiktin obal jok degen jalgız sözmen siz karaңыз. Anı son ıskırıw kerek ekendik. Onun da haqqısın beru kerek eken. Al endi jañağı Joŋgorda da boldu go kazak pen misal Joŋgordarda dalalık karım katnas degen sekil soğusta uyktap jatkan jawdı batırdı ol özün öltürüp koyu mümkün özün bırak tur deydi. Kelekemiz aykasamız. Mine bul adletlik pe adletlik. Sol sekilde kançama dünyeler var. Osunun barlığı bizden sözümüz benen ana sol barlık narselerde tildin kuatından sonun boyundan izdese ar jağındağı bizden ata tanımımız şığa geledi. Osu yerden hängimeñizdi öriptein mınau soŋğı kezdegi bir jüreğime eñ bir tiygen sözdiñ biri Tursun Jurtbay bärimiziñ ustazımız go. Sol kisiniñ dünyanın barlık baylığında dәулетinde jıynasaŋ da şen şekmen de jıynasaŋ da ol tiydi degen bir sözdi ауыстыра алмайды. Менин коюп аткан сурагым адам баары бир топурактын бир неси го, бөлчөгү. Калай болгондо да. Энди сол топ кез келген мисалы биз кунарлы топурак, мисалы тыңдын окуясынын эрозия дейди топурактын дагдарышка ушурабы. Жалпы өсүмдүктүн табигаты эки ак нерсени талап этет. Адамда энди биологиялык тургуда бир табигаттын бир мүлкү го, орунда. Сонда мисалы биринчи кунарлы топурак болуу керек. Ең өсімдік жақсы шығу үшін екінші жағынан жақсы жарық болу керек. Енді ол жарық біздің рухани ойлауымыз, біздің мәдениетіміз болу керек. Ал бізде мына түйіршік деген нәрсе жаңа. Түйіршік болу керек, ол топырақ құнарлы болу керек. Ол біздің жаңа болмысымыз, ата танымымыз, төл танымымыз. Түйіршіктікте болмаған соң ол іштен өспейді. Яғни құнарсыз топырақ секілді. Содан қалай болғанда бұл біздің жаңа мына салт сананың барлық түйіршіктер ғой, өзінің құнары ғой. Егер ол құнары жоқ жерде не өсуі мүмкін? Қандай жерден біз өнім күте аламыз деген мәселе шығып отыр ғой. Осы жағынан келгенде біздің жаңағы далалықты адамды сағына беретінің өзіңіздің ішіңіздің де мынау қалалық мәдениеттегі белгілі бір төл ұғымның жүрмеуі, төл ұғымның адамдардың жаңағы қажет етпеуі, тіпті оны ескілік деп қабылдау, осының барлығынан болып жаңа сағыныш феноменінің өзі сіздің ана арғы жағыңыздағы далалық түсінікке адамның сағынуының өзі қайшылықтан болып отқан шығар ғой. Яғни сен оны күтпегендіктен, сен іздеп келген нәрсе табылмағандықтан адам қайтеді. Сол жаңағы табиғи нәрсені адам аңсайды. Содан шығып отқан дүниелер болып деп ойлап отырмын. Осы жағынан келгенде мынау жаңа кісілік келбеті ақсақалдардың өзің мынау енді қарсуымен кеткен жылқы деген бір енді шыны керек бір ғажап дүние болды. Дәл осы секілді тағы да енді бір адамның ақыл есін асыр қылатындай бір қариялардың осындай бір үлгісі өрнегі бар тағы бір дүниелер бар ма? Біз естімеген, біз білмеген. Енді бұйырса осы бір жағынан оқырманның да сұранысы дейміз ба? Иә. Кейде солардың ықыласы дейміз ба? Кегізде көңілін толқытады. Тіпті ізденіп ары қарай тағы не бар еді деп қазір ауылдың ақсақалдарыменен көп әңгімелесу осы жаққа келгені бар. Ақсақалдар деген ана WhatsApp-тан бір чат бар, соған кіріп кейде қозғап соларды тыңдап жаңағы сөйтіп отырамын. Небір қызықты нәрселерді айтады. Одан кейін әсіресе осы біздегі бір бұл енді
Karım-katnaştağı öte bir biyiktik şıgar. Ünsüz tüsünü. Bir nersene. Birin bir ünsüz oğusu. Oğusu tırıqısında mısallar köp de baytuğa bolat. Nemese astarlap ketu. Bir jolu, misal men akem qaytıs bolğan kezde bir kisi keldi de bizdin uyimizge. Sol bir jetisi bolğanşa qayta-qayta kep aunaqşı bay jarıqtı qaytıp. Qıymay jağanday sonday bir nelerin. Осы қимастық бүкіл көңіл күйін ақылап көкіліп ай осылай кетіп қалады деп ойлаған жоқ еді. Со сондай нәрсені жасады. Сосын кейін мен баяғы бұл туралы әкем айтып отыратын бір нені есіме түсірдім. Әкем қақпан құрып кетеді екен бір жерде. Соған бір қасқыр түсіпті. Ол сүйретіп кетті қақпанды. Кішкене сүйреткенде одан кейін жоқ бір екі атты келіпті. Содан кейін жаңағы аттың кішкене ізін енді қары бар екен, қараса аттың артқы аяғы тағыланбаған екен. Аяғы аттың. Иә. Сонымен жүріп отырып ізімен келсе, сол жерде жаңағы кісінің қыстауы бар екен. Соған жаңағы артқы аяғы тағыланбаған ат қалыпты да бір атарға өтіп кетті. Және қасқыр түскен бе, түспеген бе? Қасқыр түскен, қасқырды алып алған ана. Екі атты адам алып кетті. Қақпанымен қосып алып кетті. Енді бірі бармай қалған ғой, бір екі күн бармай қалған мысалы. Соның екі күн алдына алып кетті ме екен мысалы, сондай. Содан кейін әкем қасында бір кісі бар екен, үйіне түсіп шай ішіпті де. Анау кісі енді қажет қылды ме екен, бір пенде адамда пенде болады ғой. Әрине. Соны жасырғысы келмеді, енді айтқысы келмепті. Жасырып жаңағындай. Іштеңе білмеген адам секілді. Енді өз айтпағаннан кейін әкем де іштеңе демеп. Содан кейін әкем айтты, қазір жер тапталып, мұздақ қойып жатыр, енді қой шиырға соғады ғой. Атыңның артқы аяғын тағаламапсың ғой деп. Енді атын жаңағы көрген жоқ. Енді көрсе де алыста тұрған шығар, оның тұрған аттың аяғын қайтып нетеді. Бұл жерде ізіңді қуып келдім деген әңгіме ғой. Сонымен жаңағысы қалды дейді үндемей. Соны айттым да кетіп қалдым дейді. Жер мұздақ бірдеңе енді осындай. Содан кейін бір жылдан кейін бір қарындасымыз ұзатылатын болып той болып. Соған енді тойға жұрт қатарлы шақырған ғой. Жұрт қатарлы шақырса енді жұрт қатарлы бір азынаулақ бір тойлығыңды алып барасың ғой. Әрине. Сөйтсе ана кісі бір өгіз алып келіпті тойға. Сосын енді жұрт кішкене неге соншама енді. Ол енді күнде араласып туысып отқан адам емес. Әрине. Бірақ оны әкем де білді, ана кісі де білді, болды. Сол айтылмай қалды арасында. Қақпанында қалды, кейін ол ар ойланып, бер ойланып толғанда да әй болмайды екен. Дәл уақытысында бір жағынан ұялып қалды жасырғанына. Әрине. Бұл кісі де әкем де қатты батырып айтқан жоқ. Бұл жерде ананың әкелдесі ол жоқ десе, арадағы бір бет ашылып кететін бір ер адамдағы бір ақсақалды ошы биіктіктен бір түсіп кететіндей болады ғой. Әрине. Міне осыны осылай шешті. Кейін ғана бұл неге сонша мөгіз әкелді анау мынау деген кезде әке мәшейін бір шет жағын ғана осылай сондай да болған еді. Сол ғой не ғып отырған. Міне соны ана әкемнің үнсіз ана шаруаны істеп кеткеніне қатты риза болатын болса керек. Сол әкем қайтыс болғанда ахала бүкіліп бір аптадай келіп кетіп сөйтіп жатты мысалы. Міне бұл нәрседен өте жаңағындай жағдайда ұсақтыққа түспейтін кесек болмысты көресің. Бұл секілді мысалдар көп мысалы. Мынау сөз таным дегеннен шығады ғой. Өзіңде біраз қазақтың белгілі бір сөздерін үндетіп жүрсің. Жаңағы кез келген бағанағы мысалы асыққа қатысты қаншама сөз, жылқыға байланысты мысалы жаңағы қаншама сөз, тіпті бағанағы ненің өзі де тазының өзі де жарғақ құлақ, шашақ құлақ деп бөлінеді екен. Оның өзі жарғақ құлақ жастыққа тимейді деген сөзі мысалы сол. Итке қатысты қаншама сөз ұсталып тұр. Сол секілді өзің үндетіп жүрсің. Сөз таным деп айтсақ болады. Осыған байланысты сен қолқа ұғымы, мынау арыс ұғымдарын талдадың. Бір қабылдады, бір қабылдамады деген секілді. Осының тағы да тиянақ қылар. Апырау мына сөздің байыбына бармай жүрсек мынандай екен ғой дейтіндей. Енді ондай сөздерді мен кішкене ана ол кезде Егемен Қазақстан газетінде жүрдім. Бір жағынан соны үндетіп кейбір нәрселерді бастап жазғаннан кейін ары қарай
sonu bir tıraktı türde жазып отурайын деген бир ой болгон эт басында. Бирок осы казыр университетте сабак берем, бир жагынан бир сериалдарга сценарий жазуу деген секилди башка бир шаруалар неп кет, бир жагы мамандыгым сол кино теледраматургия го. Сонун мен казыргы убакта я оюмда жүргөн сөздөр бар, акырындап жаңагы бир осы аттын өзүнөн байланышты тизген, жүгөн баарын жаңагы сол айналасынан чыга берет го кадимги. Ne degen o? Şaujay degen. Şaujay ma jarmaspa dep oturadı o. Sonun özü misal, sonday nerselerdin özü sonun boyunda turdu. O sözdördü açsaң men köbünde oyumdagı nerseler kazir koldansında bar. Oyumuzda, sözümüzde dastarkan basında aytıp jürgen, bırak mağınası ne degen nerseni bilmeytin. Aytpasa arkaizm söz ol mıңдап sanaladı o arkaizm söz gibi. Onun bari tirilti. Şaujay degen. Şaujay деген кәдімгі ауыздықтың, ауыздық пен сулық екенін бірікпей ме? Сол жерде мына езудің тұсына келетін көлденең ұзын темір болады. Соны көбінде асауларға салады. Асаулардың жүгенінде сол шаужай болады. Сонымен мына тізгінді мысалы оңға тұрған бұрған кезде мына қатты темір кеп мына езуге батады ғой. Былай бұрсаң, сол батқаннан кейін былай бұрылады, былай айтқан бұрылады. Сөйтіп шаужайлап отырып шаужайлайсың жаңа. Сонда Пайшап отқанда ауыздықтап отыру деген сөз. Енді өткенде бір жігіт айтады, бір кино түсіріп жүрген орысша сөйлейді екен бір қазақ жігіттер. Сосын айттым дейді, осы неге қазақша сөйлемейсіңдер? Қазақтың тілі бай ма, орыстың тілі бай ма деп айттым дейді. Қатты салыстыратындай нем жоқ, бірақ дейді мына миықтан бастап, суағардан бастап, ата сақалдан бастап, мына бет жүздің айналасындағы бір 20 шақты атауды айтып шықтым дейді. Осы не дейді орыстар десем, білмейді. Иштеңе демейді, иштеңе демейді, иштеңе демейді деп айтады дейді. Сол секілді бір жүгеннің бойында да қаншама нәрсе тұр. Ол жерде атау ғана тұр, сосын кейін оның біздің ұғымға айналған нәрселер тұр. Мысалы. Сондықтан көп, бірақ дәл осы сөздің соңынан қазір қуалап жүрген жоқпын, бірақ ылғи да бір ілігіп қалатын ойыңда бір жерде оқығанда, бір жерде естіген кезде анау кей кезде ана адамның бір бағыты жүреді ғой ойында. Құлақ күйің сода жүреді. Сол кезде ол шыға береді негізі. Бір түйіп қойған нәрселерім бар. Енді мынау біздің денсаулыққа байланысты. Айтылатын сөздерді топтап, бөлекшелеп бір шығарсам ба деп ойымда солар жүр қазір. Мысалы, бізде айтады, өтің жарылып кетсе де айтайын. Неге айтады оны? Оны өтің жарылып кетсе де айтайын дейтін. Біздің анау медицинадан қандай хабарымыз болғаны, өттің қандай уақытта жаңағы толатын, ашуландырған кездің өттің толатынын. Біздің аңшылар аюды алған кезде қақпанға түсіп тұрған аюды кәдімгідей ашуландырып, шабынан түртіп, өті шелектей болғаннан кейін барып аюды атып алады мысалы, соғып алады деген секілді. Сонда өтін толтыру керек. Көрдіңіз бе әдісті? Кей кезде мынау ішің күйсе тұз жала, иә, сыртың күйсе мұз жала, енді осының орны ауысқан болуы мүмкін менше. Ішің күйсе мұз жала, немесе ішің күйсе тұз жала дейтін болса, одан ары күйсін дейді. Одан ары күйдір дейді. Ал мұз жала деп айтуға болады. Себебі мына бүркітті қыран бүркітті аспаннан аумен тормен ұстаған кезде ол енді қанатына желден басқа ешнәрсе тимеген даланың аспанның серісі ғой. Сол шырылдап ашуланған кезде бар ғой. Енді шатынаған көз, ана шырылдаған дауыс адам баласы қасына келген кезде күй деген сұмдық болады. Сондай кезде жалпы бүркітті қарсы алып жібереді аузына. Қар салып жібереді. Енді қысты күні ұстайды ғой көбінде, болмаса суық су. Өйткені ана бауыр езіліп кетеді. Ана ыстық не жаңағы не қалған кезде. Бір жағы ыза болып тұр. Ызадан жаңағындай сондай. Соған жаңағындай нелерді ішің күйсе мұз жала немесе тұз жала деп енді білмеймін, қолдана беруге болады. Тұз жала десе одан ары күйіп кетті деген сөз. Іш күйіп тұрса. Мұз жала десең енді бас енді оны деп айтуға болады. Сол секілді осы денсаулыққа байланысты көп нәрсе бар. Ішім сезеді деген сөз бекер емес. Негізі болатын бір кейбір нәрсені адам сезеді ғой. Сезген кезде ол жүректі немесе мидың нәрсесін демес екен, ол ғылымда ол негізі тікшектің бойында болады екен. Осыны ғылыми түрде дәлелденген нәрселер екен бұл. Міне осы сөздер ол неге олай болып айтылды? Жайдан жай емес ол. Ол айтпесе неге миым сезеді деп айтпайды. Сондықтан осы сөздерді топтастырып, енді оның бәрін айта бермейін, және
Bunun barlığın tiyanaktandırgandan keyin aytılganı жақсы bunun. Elbette. Siz sorgandan keyin şuğun çıkarıp aytıp oturum. Öte dürüs. Köp degen sözler var. Öte kızık jäne mağan. Bu ajap dünya ekin. И жаңағы бір сөз ұшығында шығарып өттіңіз ғой мынау киноға қатысты. Қалай болғанда да Абайды жаздыңыз, ары қарай Яханды жазбасыз. Мынау біздің кинодағы ұлттық психология. Ол бәрібір де ұлттық болмыстың бір көрініс беретін жер ғой. Нені ескермейміз осы жерде? Біз қалай болғанда да қожықтардың салған үлкен мектебі бар. Кейде ойлайсың, біз осы тәуелсіздік деген сөздің өзі еркіндігіңе ойлауыңа берілген мүмкіндік болды деп қарасаңыз 70-ші жылдардағы тіпті ойлау формасынан да қазір біздің жағдайымыз кинодағы өнердегі кәсібилік немесе өнердегі ишара өнердегі жақаттылық одан түсіп кеткен секілді болып тұратын маған бұл енді бет жаққан ит қапқан қыл көрсету емес шындығында да бір адам өте бір сүркөй өнер әсіресе осы телесериал бір бір мандымай қойған дүние соған өзің кірісіп жатқан жайың бар енді немен келісе алмай жатсың қалай екен мынау недегі өйткені біздегі киносценарийдің осы уақытқа дейін бір дәстүрі болды ғой оған сен қандай жекелей леп қостың нені ескеру керек екен нені аңдыңдың енді өйткені мына процестен кейін адам өзі жетіледі ғой жаңа көре көре көсем боласың деген секілді адам қозғалыстың өзіне түспейінше оны ұқпайсың өйткені шындықтың бәрі соның өзінің ішінде нені аңғардың жаңа ұлттық психологияны тұрғыдан осыны сұрағым келіп отыр бұл енді шыныменен ішке түсіп иленіп жаңағы бағанадан бері тағы да біз қойғым келіп отырған сұрағым қалай болғанда да біз жаңа ұлттық танымды әйтеуір айтылу керек әйтеуір көрсетілу керек оны бағанағы айттық қой ұлт құнарлы болу үшін топырақ құнарлы болу оның жаңа ойлауы ғой бәрі сондықтан осының бірде бір көрсеткіші бірде бір айнасы дейміз бе осы біз мына ұлттық болмыстың экрандалуы деген нәрсе болып тұр ғой әңгіменің бәрі енді былайша айтқанда қазіргі уақыттың өзі қозғалысы сол сондықтан осы арқылы да түсіндіре алуымызға болады ғой өйткені енді менің түсінігімде кино өте бір не өнер қалай болғанда да өте креативті өте бір уақыт барда бар өнер да уақытыңыз талабына тапсын әдебиеттің өзі енді бір белгілі кезеңде бір төмен түсіп қалады әдебиетті оқуға деген қызығушылықтың өзі кейде кетіп қалады ал енді кино деген бір өте жауынгер жанр ғой соған байланысты жаңа біз ұлттық арма мұраттарымыздың өзін заттандыру оны экрандау дегенде де бір таптыртпас мүмкіндік осыған байланысты сұрағым келіп отыр ғой соған бізде енді көпке белгілі бұны жаңалық деп айтуға ешқандай болмайтын шығар бізде бір қиын нәрсе көбісі мынау кино саласындағы адамдар орысша орыс тілді режиссерлар түсірілім алаңы дейміз ғой енді түсірілім алаңында қазақша жұмыс атқарылуы шай тасығаннан бастап жоққа тән деп айтса болады енді осы енді осы 30 жылдықтың бедерінде кішкене қозғалыс болған шығар енді өзім қатысқан жаңағы бір екі фильм айналасында қазақша болды соның өзі ал енді қазақша жазылған мәтін ол аударылғанда ешқандай ұлттық реңк қанын бұрқыратып бере алмайды ол ешқандай көбісі сценарийлер орысша жазылды одан аударылады орысша жазылып одан аударылған сценарийді де мен редактор ретінде қарап көрдім бәрібір ол түп несіне тартып әрине бұл бір мәселе ал енді ұлттық кадрлар ептеп дайындалып жатыр бұның енді жеміс бере қоятын уақыты әлі негізі болуы керек еді мүмкін бәрібір ар жағындағы жаңағы даңғылына тартып тоқтамай тұр ғой мына жердегі режиссерлар болсын басқа жаңағы негізгі адамдар орысша сөйлегеніне өзі сөзіңізбен жүргеновтің құрылғанына неше жыл болды өзі бізде енді ұлттық ол темірбек жүргенов академиясы ол ертеден бар ғой ал енді онда да көбісінде режиссерлар орысша сөйлейтін кісілер сабақ береді көрдіңіз бе ал енді осы біздің буындардан бері қарай ғана оның алдында бір екі буын ғана сондай көбісінде жаңағы қазақша драматургия саласында сондай
Onun алдында енді кинотану Бауыржан Нөгербек ағаларымыздан бастап қазақша кинотанушылар ептеп шығып келеді. Одан кейін оның да өзінің мәселесі бар. Ол кинотанушыларға міне кинотану осы мәселені жаз деп оған айлық көріп арнайы кинотанушы сен театр танушысың деп сол танушыларды бағалаушыларды бағалап отырғанда кішкене жүйе жоқ. Олар жүйе болса ол тегіннен тегін мен кинотануды оқыдым екен деп кез келген киноны басына жастап жаңағы нетіп оқып ешкім ештеңе төлемесе жаза бермейсің. Әрине. Журналистерге шыққан мақалалардың өзін әрең-әрең қарыз төлейді, қысқасын айтқанда. Yes. Ол өз алдына мәселе. Содан бізде кинода мынау сөйлеу мәнері дейміз ғой. Осы мәселе өте қиын, өйткені бізде киноның актерлары деген секілді арнайы кафедра жоқ. Әр театрдың актерлары оқытылады. Театрдың актерлары театрда істеп жүрді, киноға арасында кеп түсіп кететін секілді нәрсе. Қабылдайды. Мен әлі күнге дейін жоқ. Киноның актерлары кәдімгі. Сондықтан театр деген ол әрине ол анау үлкен зал. Дауысты қояды. Сосын ана залдың ең анау жағына дейін жететіндей қып сен айтуың керексің. Ал осы нәрсенің бәрі қойылып қалғанын, кино сенің кірпігіңнің қаққаныңды беріп отырады, алып отырады. Театрда олай емес. Театрда сондықтан оғаш әрекеттер, анық әрекеттер, анық сөздер, анық нелер көбірек мысалы талап етеді. Тіпті театрдың ең несі оны телевизордан көре алмайтыныңыз да ғой. Енді оны сіз телевизордан көрсеңіз ол пафос. Пафос болып айналады. Қып қызыл пафос. Сондықтан ол да бір мәселе. Иә. Одан кейін этнографиялық жақтан айтуға білмеймін. Мен оны мынандай бір сөз айтқым келген қазақ фильмге бір-екі ноқта, бір-екі бұйдағаш керек. Біздің көріп жүрген тарихи фильмдердің ішінде бір жылқыда ноқта мен кезіккен жоқпын әлі. Жалаң жүгенмен шауып жүреміз. Бір түйеде бұйда мұрын ағашпен жаңағы тығырыққа тіреп деген секілді бұйда ағашпенен кәдімгі бұйда ағаш жасап оны бұйда мен жетелеп жүрген түйе көрген жоқ. Енді қалай жетелеп жүр олар? Ноқта салады түйеге. Енді ол ноқтамен де болатын шығар, бірақ жүре береді ғой жуасын. жүре береді бірақ оның ноқтанікі бұйда емес, ноқтаның жібі бұйда емес ол. Әрине. Ол сылбыр секілді. Бұйда деген ол сол мұрыннан басталатын нәрсе. Мұрын жіппен сол секілді. Ондай нәрсе жоқ. Содан кейін шыны керек бізде көп нәрсе әйтеуір декорацияда былай әдемі көрінсе болды деп киіз үйдің де болмасын, тұратын жерін, тұрмайтын жерін, бас құр деген ол құр үйдің ішінде тұрады. Ол оның қаншама біздің тарихи киноларда бас құрды үйдің сыртына тартып жүр мысалы. Сіз енді мына көйлегіңізді костюмнің сыртынан киіп алсаңыз қалай? Сол секілді ерсі нәрсе де. Осындай нәрселер бар және көп мәселе. Бұл енді мен бер жақ шетін ғана шығарып айтып отырмын. Бұдан бұл мәселеден аяқ алып жүргісіз әлі оның сөйлеу мәнері өз алдына бір кішкентай ғана нәрсе. Мысалы Абай жолын түсіріп жатқан кезде бір сахнаны Абайдың киіз үйінің ішіндегі сахнаны режиссер қайта-қайта түсіре берді. Мен болған шығар енді деймін. Өйткені арт жақта уақыт қысып тұр, басқа сахналар түсірілу керек. Сосын режиссер 10 шақты дубль жасады. Бір кезде болды деді, анасынан айырма жоқ алғашқысынан. Сосын мен айттым, кешке қарай келгеннен кейін бағана түсіре бердің ана екеуі бәрі бірдей болды ғой деймін. Мен енді редактор ретінде тыңдап отырмын, сөздер бәрі дұрыс екен. Сонда ол айтады, білмеймін дейді, Абайдың үйінің атмосферасын бермеді ана сөз дейді. Ана бір есік Абайдың шайын құйып жүретін кішкене қызға ана әңгіменің үстінде айтады, мүмкін сен қалай ойлайсың, сонда солай ма деген секілді сұрақ. Солай деп үйретіп қойған. Иә, үйретіп қойған. Сонда бір кезде актер да шаршаған болу керек, өзі де нетпеді ау деймін. Ал мүмкін сен не дейсің оған деген кезде дейді, анау Абайдың үйіндегі әңгіме секілді болып анау атмосферасын берді дейді, ашыла кетті дейді. Қалай ойлайсың деген калка екен, сөйтсем орыстан келген калка сөз, бірақ ана Абайдың үйіне кірмейді екен ол. Ананы режиссердің несінен сүзгісінен өтпей тұрып алған ғой ол. Ал сен не дейсің деген кезде жаңағы ашылып сала берген ғой анау. Дұрыс. Сондықтан бұндай нәрсені аңғаратын режиссер, сценарист дегендер қазір өте қатты сирек. Ал көбісінде орысша сөйлейтін, тіпті мен солардың қалай түсіретінін білмеймін. Мүмкін қасында редакторы бар шығар, редактор қарап отырып сөз дұрыс па десе иә дейтін шығар. Ал оның интонациясы қайда?
Bekejan, sen sözdü bile birden koy degen, intonasiya da jaktır koy. Onu sen Bekejan, sen sözdü bile birden deyip jay aytasız. Ol östüp kalar mı? Bizge deyin jeter mi? İntonasiya degen, Kazak'tın sözünün intonasiyasını beruu degen bir sözdü kubultup, neşe nersemen bergen kezde neşe mağına beredi ol. Bu jağınan kazir nöl dep aytuğa bolat. O jağın eskerilu jağınan. Bunu eskerilmeydi. Керектесин со тарихи фильмдерде жаңагы оо жау жүрөк мүн баладан баштап калайсың деп амандашып деген сөздөр нерселер. Так бир тарихи фильмде сондай сөздөр жүр дейди өтө ойсуз. Ахай деген секилди мамыз. Ошо нерселерге бол карау керек па, карау керек эмес па? Онун неге кадагаламайды онун билмейм сондай нерселер. Ошо нариде кадагалануу керек па? Bırak, nanday nerse var. Oru söz degen bar koy. Men sözge baylanıp aytıp otur. Malayana etnografiya jağında onu aytıp beruge bolat. Ärine. Taldap beruge bolat. Mına o kezde olay bolgan jok dep körsötüge bolat. Ana baskordu sırtınan tarta beru, baykasam ol Kız Jibek'tin esinde de bar eken. Bırak ol eki üydü bulayça kosup akep baska şağıp ne jasagan eken de sol kezde jelbir şakıp jasagan eken onu. O ana taza bau şekilde tokulgan baskor emes. Мен енді осы басқор сыртынан тартылмайды ғой деп айтайын, айтсаң, енді тарихи нәрселерді қарап көргің келеді ғой. Әрине. Ол іштегі нәрсе ғой деп. Е. Содан кейін қарасам, сондай бар екен, соған сүйенген бе екен мүмкін. Айтып ан жақта бар ғой деген нәрсе. А бар болғанда ол бір желбіршек, тура ол емес, бірақ сән үшін сыртына екі үйдің бір несін қосып жасаған кездегі бір ойлап тауып жасаған нәрсесі ол жарасып тұр. А бірақ басқор емес. Енді жаман киіз үйді алып, соның сыртына жаңағы кішкене бір әдемі болсыншы деп басқа орай беруіміз қазір тарихи кинода салтқа сәнге айналды. Дәржан Өмірбай ағамыздың түсіріп атқан несінен де көрдім, сыртында солай тұр. Бәрінде көбінде солай тұр. Абай жолында да солай істейміз деп жаманды үйтіп жасыруға болмайды деп ақыры ішіне кіргізіп, шидің орнына, тоқылған шидің орнына кілем қойып, ол да ар жағынан көрінеді ғой. Енді қараңыз, сол шиді сыртынан Туурлуктун сыртынан ший орак коет. Ойпурай. Ал керегенин сыртындагы нерсе бул мисал. Ондон катерликтер бар. Ия, сондуктан ондай нерселер кете беретин болду. Арине. Ал практикада бирдей эскерилбеген экен сого. Кейде кайсы бирин айтасың дейсиң деп коёт экенсиң.